Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күні қарсаңында 29 қарашада кітапханада филология ғылымдарының кандидаты Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің доценті Абдуллина Люция Ильдаровнаның жаңа кітабының тұсаукесері өтті. Кітаптың тұсаукесеріне кітаптың қадірін білетін сөз бен шешендік өнерді бағалай алатын оқырмандарымыз жиналды. Елбасының шешендік өнерінің құпиясы жайлы кітаптың презентациясын Люция Ильдаровнаның шәкірттері жүргізді. Люция Абдуллинаның ғылыми зерттеулерінің нәтижесі Ресей, Украина, Белоруссия, АҚШ, Германия, Польша, Италия басылымдарында жарық көрді. Люция Ильдаровна G-Global коммуникативтік алаң конкурсының жеңімпазы, филология ғылымдарының қолданбалы мәселелер және полилингвальды мамандар әзірлеу бойынша ғылыми жобалардың жетекшісі және орындаушысы. Қазіргі күні шешендік шеберлік кәсіби қызметтің барлық саласына қажет. Көпшілік алдында шебер сөйлеудің жоғары деңгейі карьерлік өсу сатысының кепілі. Бұл ретте автордың ойынша біздің елбасымыздың сөз сөйлеу шешендігі ерекше. Саяси көшбасшының сөз өрнегін талдау, саяси коммуникация саласы және кәсіби сұхбаттасу жағдайларында табысты формула құру механизмдерін айқындауға көмек береді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев сөзінің тереңдігі мен кеңдігі, жеделдігі мен сыншылдығы жете қарағанда сирек құбылыс емес. Керісінше, шешендік әдіс-тәсілдерінің ашықтығы, әр кімнің оны меңгеруіне және президентше сөз сөйлеуіне мүмкіндік береді. Кітап материалдары сұхбаттасу кезінде әсіресе кәсіби салада қолданылатын ұғымдар мен коммуникациялық теория түсініктері, сөз мәдениеті, іскерлік риторика негіздері бойынша әзірленген.